Сонен, қадырмен достар, танысып қойыңыздар. Артық айтпаспын, біздің елдің батырлары үшін керек. Қошеметтеріңіз. Қазақстанның футзалдан құрамасының капитаны Дін Мұхаммед Сүлейменов. Қошеметтеріңіз. Тағы бір футболдан құраманың мүшесі Серік Жаманқолов. Және де әлемнің ең үздік қақпашысы атанған Игита, қошеметтеріңіз. Сонымен, жігіттер, біріншіден сіздерді осы елеулі жетістіктеріңізбен құттықтаймыз. Негізінде мини-футбол болса да, бұл шыны керек макси жетістік десек болады. Тіпті кей кезде біздің Қазақстан құрамасы Испаниямен бір деңгейде ойнап жатыр деген кезде кәдімгідей рухтанып жігерленесің. Европа чемпионаты сіздер үшін қалай өтті? Рахмет. Енді қалай айтсақ, 2006-тағы да емес. 2006-та біз 3-ші орын алдық, осы жол 4-ші орын алдық. 2016-шы жылы. 2016-ты, иә. Иә. Енді бұл жол енді командалар қиындау болды бізде. Жартылай финалда бізде Испания болды. Өткені солармен біз ничья ойнап, сондықтан пенальтимен ұтылып қалдық, И төртінші орын алып қалды солдан. Өкінішке орай. Ал чемпионаттың бас жүлдесін кім алды? Португалия алды. Португалия. Испания мен Португалия ойнап, ақыр соңында Португалия алған болатын. Дегенмен, менің ойымша, біз өткен кезде тіпті бірінші орынды алуға болушы еді деп ойлаймын. Осындай қайсар, керемет батыр жігіттердің көмегімен. Мынау енді әлем чемпионатында жартылай финалда Испаниямен ойнадыңыздар, тең түстіңіздер, одан кейін пенальти ойнап, пенальтиден жеңіліп қалдыңыздар. Мысалы, біз мысалы ауылда футбол ойнаған кезде ұтылып қалсақ мынандай атмосфералар айтатын тұғымыз, ой, олар ана қатты жүгіретін кроссовка киіп алған ғой, оларға старшактар ойнап кетті ғой деген. Сіздерде бір себеп бар ма? Мынандай әттең мынандай болып қалды, мынандай болмағанда жеңіп кететін еді деген. Бізде, наверное, пенальти мына бірінші рет ондайға түсіп отырмыз. И ойлаймын, Испанияда опыт көп болды содан. Тәжірибе жағынан. Мен жай сіздерден алып кетіп қақпашыға бұрып жіберейін деп тұрмын ғой. Бәлен, бәрін соға жауып жіберіп жаңағы. Негізінде барын салып ойнады. Негізінде айта кететін нәрсе, Игита жай қақпашы емес, бұл гол соғатын қақпашы, сонымен қатар шабуылшы қақпашы десек те болады. Сондықтан Игитаның әлемдегі ең үздік қақпашы бір емес, екі рет аталғаны бекер емес деп ойлаймын. Қошеметтеріңіз, Игитаға көшсек, біріншіден Игита біздің Қазақстан құрамасының мүшесі, бірақ өзінің туған жері Бразилия. Игита, расскажите, вы родом откуда, каким образом оказались в нашей стране? Ну, на самом деле, это очень интересно. То есть в нашей сборной есть натурализованные бразильцы, и когда бок о бок играют наши казахи, казахстанцы и бразильцы, это какой-то бешеный микс получается. В итоге, по-моему, это и есть причина наших побед. Как вы оказались в нашей стране? Привет всем. В 2009 году приглашение, что мой друг, который играл в Тупар, в Караганде, мне приглашение, чтобы играть Тупар за Тупар 2009, я приехал. Играл две сезона там в Караганде, потом приехал в Кайрат в Алмате начало 2011. Я уже привык, язык, холодно, зима, семья здесь тоже привык, дочка, жена. Я рад играть за Казахстан, потому что страна, которая мне дала все возможности. Страна, которая мне дала структуру, жизнь, которая мне показала везде мира. И я только благодарю Казахстан, футзал Казахстан и людей казахских. Бәрекелді. Ал құрметтіңіздің Серік, Дін Мұхаммед, бір-біріңізді қалай түсінесіздер? Жалпы менталитет жағынан ол кісілерді бөлектеу ма қалай енді? Ол жағынан қиындық болған жоқ. Өткен футболда, футзалда бізде общий тіл бар, енді былай да орысша да көбісі түсінеді.
Игита деген бір жыл Қарағанда болған кезде уже өзде аудармашы дейтін болмайтын еді. Сондықтан өзі үйреніп алды орысшаны. Оған қоса бразильский сериал көретінбіз баяғыда десеңіз. Португалша өзімізде бір екі сөз білеміз деген сияқты сондай ғой. Олар да орысша біледі кішкене. Бәрекелді. Айта кететін нәрсе, әлемдік үздік қақпашысының лақап аты екен, Игита деген. Игита на самом деле это псевдоним. А на самом деле вас зовут? Леонардо. Леонардо. Айба! Леонардо. Не деген атно. Леонардо. Почему Игита? Игита был такой известный вратарь большой футбол ну, в 90-м году. Он такой длинный волос, и он тоже на поле, он большой футбол, он тоже все обыгрывал на поле тоже. Можно сказать, он такой дурак, да? И когда я маленький, 6 лет, у меня длинные волосы тоже. И там бегал на улице, там, на площадке, тоже обыгрывал, ну, вратарь. И все говорят, ну, похоже на Игита. Игита, иди сюда, Игита, иди сюда. И с 6 лет все начало говорит Игита, и уже привык, я думаю, это первое имя, это Игита, второй Леонардо. Тамаша, тамаша. Бәрекелді, ал жалпы сіздер үлкен футболға қызығасыздар ғой, е? Сүйікті командаларыңыз қандай? Қайрат. Қайрат? Сіздікі, Серік? Менікі Тарас. Тарас, сіздікі? Я Фламенго. Яғни, әрқайсы өзінің туған жерінің командасын айтып отыр. А, менің сүйікті футбол клубым Түркістан. Құлай қаласа шығады деген бұл ойдамын. Негізінде Игита неке біздің Қазақстанда тұрады. Мини футбол ойнап жүр, қазақ тілін үйрендім екен. Вы уже по-казахски разговариваете? Ну, такой маленький слова там, чтобы, ну, калайсын, жақсы, юзын калайсын, вот так. А такие специфические слова знаете? Например, боговыз, там. Балакатсюздер. Плохие слова, я думаю, это самое первое слово, которое меня научил. Как без этого? От кого их слышите вы чаще всего? Жалпы, футбол деген дүние барлығымызға ортақ нәрсе. Тіпті, менің ойымша, осы футбол арқылы қазақтың мақалдарын үйренуге болады. Сіздермен шағын ойын. Әлемдегі танымал футболистер арқылы қазақтың мақал мәтелдерін ұсынамыз. Ендеше экранға назар аударайық. Так. Озар. Асық ойнаған Азар, доп ойнаған Тозар. Азар. Қошеметтеріңіз. Келесі. Балателли. Балателли. Балателі бал деген бұл. Балателли бал деген мақал бар, мына жерде Балателли бал. Келесі, кәнеке Дінмұхамед. Еңбек етсең, ерінбей. Еңбек етсең, футболистің аты? Эмерсон. Еңбек етсең, Эмерсон. Бізде қазақта еңбек етсең, Емерсің деген мақал бар. Келесі. Өзім бөлім төсегім ба? Өз елім, өлең төсегім. Өз елім, өз елім, өлең төсегім. А мынау ше? Кәнеке, Дінмұхамед. Ерді намыс, қоянды Хамес өлтіреді. Иә, ерді намыс өлтіреді, қоянды Хамес өлтіреді. Ал. Суарестің сұрауы бар? Суарестің сұрауы бар. Мынау жеңілген күреске тоймайды деген мақал, соны... Кроссқа тоймайды. Иә. Жеңілген кроссқа тоймайды. Аха. Салақ бала сасқалақ, ұқыпты бала басқарақ. Иә. Негізі футболистер арқылы түрлі-түрлі қазақтың мақалдарын айтуға болады, ерке болады. Мысалы, еңбектің нани тәтті. Мысалы, қызым саған айтам, киелін не сен тыңда. Досы көпті жау алмайды, ақылы вар де дау алмайды. Алтауы алаба болса, ауыздағы кетеді, тотти түгел болса, төбедегі келеді дейді. Қошеметтеріңіз, достар.
Ал, қадырменді қонақтар, енді біздің бағдарлама келген соң, сіздерге шағын экспериментіміз бар. Негізінде УЕФА рейтингісі бойынша 4-ші орындамыз. Әлем рейтингінде нешінші орындамыз? 8, 7. 8. 8, 7. Әлем бойынша. Сенесіздер ме?